Саламатсыздар ма? Бүгін біз интербелсенді онлайн тақта туралы айтамыз. Яғни бұл онлайн тақта барлық мұғалімде болу қажет десек те болады. Себебі мұнда жасалынатын мүмкіншіліктер өте көп. Ол үшін classroomscreen.com сайтына кіреміз. Launch деген батырманы басамыз. Background деп артқы фонын өзгертсек болады. Кәнеке backgroundты басайық, артқы фонын таңдайық. Болмаса өзіміздің фотомызды жүктесек болады. Мінеки қарапайым фонды, тақта фонын таңдадық. Келесі random name дейді. Мысалы, мұнда оқушылардың аты жөнін енгізіп шығамыз enter арқылы, және кім бүгін сабақ айтады, соны рандомда атын көрсетеді. Мінеки Айша шықты, чузды басам, келесі адамды таңдаймын. Осылайша барлық адамды кезек-кезекпен тақтаға шығарып шықсақ болады. Мінеки настройкасына кіріп, жаңа таңдалған оқушыларды сақтау деген секілді батырмаларды настройкасын өзгертуге болады. Келесі бізде мынандай әртүрлі ойын ойнаған кезде, мысалы, қолдануға болады. Фантазиямызға қарай. Келесі бізде sound level деп аталады, яғни шум деңгейін анықтап отырады. Яғни мектепте сабақ кезінде оқушылардың шулағанын көрсетіп отырады. Келесі медиа деп аталады. Біз мұнда әртүрлі суреттер, YouTube видеоларды қосуымызға болады. Мысалы, мұнда бір суретті қойып қояйық. Енді мұнда әртүрлі ссылкаларды қоюға болады. Енді YouTube'ты таңдап, мен YouTube'ға кіріп бір видеоны қоя салайын. Мы первая школа видеофриланса в Казахстане. И на этой неделе у нас пройдет новый обновленный курс «Как создавать профессиональные видео и зарабатывать из дома». Мінеки қойдық, бұның размерлерін барлығын өзгертуге болады. Келесі бізде тексттің алдында draw деп тұр, яғни мұнда сурет салуға болады. Егер интербелсен тақта болса, қолдануға өте ыңғайлы. Үлкен навес экран қосуға да болады. Текст белгілі. Енді мынандай work symbols деген бар, яғни әртүрлі сабақ кезінде тыныш отыр деген секілді символдарды қосып қойға болады. Келесі светофор, яғни сабақ барысында тапсырманы бастаймыз деген жасылды қосас, бітті дегенде қызылды қосас. Келесі таймерлер, секундомерлер, таймерлер бар, және сәйкесінше сағат, календар. Осылайша навес экран қосып, балдарды интерактивті тақтамен қызықтырсақ болады.